Kazak'ın bu aralarda Yasemin Koza tazalap tastamasak yerdeğine katır dönüptür. Asay kampaniyasının bastığı keyingi jıldarı bürogu oltına burğuştay bergen, akıra jazılmaytın rak degen keselge tap bolıp, dünyadan ozup kete bardı. Kampaniyanın dizgin çılbırın kolun algan Askar'dan Kıtay eyeli Jamuy kampaniyanın döngülen töjürüp, Kazak'tan karagöz kızı saltanatta kılmıskere etip 8 jılga türmüge aydat. Asay kampaniyası biz küresip kele jatkan Kıtayşıldardın jemjeytin okur ekenin saltanat türmüge tüskön soŋ onun tuğan apekesi Bağdat Kusman kızının ağzından estip jağamızdı ustap oturmuz. Saltanatın boyuna azamattık iş boyunca 77 milyon 400 000 tengeni karz etip bilip koyumun koymay onun üstünün jalgan söz jetkizdi. Ötürük aytti dep eki türlü kılmıstık iş kozgap onu 8 жылға түрмеге жіберген Жаңғойдың төп мақсаты енді түсінікті болды. Осыдан 7-8 жыл бұрын Асқардың достан алатын жебеуліктер Асайды жағалап жүретінін салтанат біледі. Алайда оларды жебеу екенін білмейді. Тек Асқардың досы деп қана білетін болған. Сол жылдары Асқар салтанатқа біз осында бір ұйымды қаржыландыратын болдық деп енді айтып қалған. Әрі осы адамдардың Асайдан қанша доллар алған шинара сын компьютерға сақтаған әпекес Бағдат қайтып кеткен. Салтанат түрмеге түскеннен кейін Бағдат компьютерді ақтарып Асайдан ақшалатын жебеудің біраз адамының аты жөнін тапқан. Оның басында Омарәлі, Әділбек, Алмас Ахметбек, Рахым Айып тағы басқа бар екен Бағдат соқтыртып отыр. Салтанат жебеуліктерді жебеу ұйымының мүшесі екенін білмеген тек Асқардың достары деп қана түсініп қалдырған. Бір жолы Жаңғой салтанаттың қолына 50 мың долларды ұстатып, салтанат сен мен ақшаны далада Алмас Ахметбек әйелі Жемісгүл мәшінімен келіп тұр, апарып бере салшы, кабинетке кірмесін, Алмасты да әйелінде көргім келмейді деп олардан әбден қажығанын айтқан. Осы 50 мың доллар компьютерде бар екен Бағдат айтып отыр. Сонымен Асайдың басшысы Жаңғой салтанатты неге 8 жылға түрмеге тықты? Себебі енді анық болды. Салтанат Жаңғойдың қасында жүріп, оның көп білігін біледі. Сондықтан Қытайшылдар Жаңғойменен ақылдаса келе оны түрмеге жабуды жөн көрген. Себебі салтанат қант ауруына душар болған, Юнсулынға тәуелді. Түрмеде оған кім Юнсулын әкеп, егіп қарайды. Ұзаққа бармай, ол дүниеге аттанады. Сөйтіп, тірі куәдан бір жола құтыламыз деген мақсат болған. Жебеуліктердің Асайды қорғап, түрлі мақалалар жазып, өліп, өшіп, өмешесі үзіліп жүрген себебі енді ашыла бастады. Бір жолы салтанат маған бір сөзінде Алмас Ахметбек аға осы сот басталарда сотқа қатынасып судьяға айтып Асқарға бәріміз судьяда бар 3 минут азат тұттық дегенді айтып қалды. Міне қызық, Қытайдың саясатын біздің елде үгіттейтін жебеу өздерін танитын қаржылай қамтамасыз етіп тұратынын білетін қазақ қызын мақтамен бауыздап өлім қайдап отыр. Сондықтан Асайды әспен сітпей тез арада тексеруге алып қазақ халқына апат әкелгелі отырған жебеуліктерді анықтап ел аумағынан аластап жазықсыз тірі куәгер салтанатты түрмеден босатып алайық ағайын. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.